Эфирде бір болайық жобасы «Махаббат саябағындағы» қызықтарымызды бастайық. Аңдатпа. Құрметті көрермен, бүгінгі эфиріміз осылай ерекше басталып жатыр. Қыздар, браво дегін келеді. Я, бір-бірлеріңізге одан да қатты шапалақтап қойыңыздаршы, жарайсыздар. Мен шынымды айтайын, мына жерде отырып, мен енді бірінші рет, алғашқы рет көрдім ғой көріністеріңізді, билеріңізді, денемнің бәрі түршігіп, кәдімгідей жылағым келіп, ішімнен соншама эмоциялар шығайын деп өзімді әрең ұстадым, жарайсыздар. Мен күтпедім мынандай дүние болатынын. Жалпы соңғы кездері, соңғы жаңалықтарға байланысты Инстаграм желісінде, ТикТок желісінде осындай видеоларда көптен тарап жатыр, иә? Сіздер де өздеріңіздің үлестеріңізді қосып жатқандарыңызға мен көптен көп қуаныштымын. Идея кімнен болды? Хореография, барлығын кім айтып бере алады? Бәріміз қыздар бірге қойдық идеяны. Өмірден алынған идеялар, себебі көп отбасыларда осындай зорлық болады. Бірақ та көбінесе бәрі үндемейді. Себебі біздің проблема емес деп, мында халық болды, и бір отбасы жағдай болды. Халық біліп тұр ұрып атқанын, бірақ та бетіне басады. Сен өзің кінәлісің, аузын жап, үйлендің ба, ары қарай соңына дейін бар. Ұрып атқанын көретте көздерін жабады, көрмегендей болады. Сосын
қабылдайды, бірақ та аузымызды жаптырып қояды, үндеме дегенде. Солай соны аяғына дейін бір үндемейді, екі үндемейді, өзден қарындасы ұра бастайды, сын өлімге ал келеді. Сол кезде әр қызының көзі ашылады, сол кезде не себептен мен оған үндеме деген, үндеме дедім. Сондай бір идея болды. Көз бәрі... жабылған кезде көз ашылады дейсің. Иә, көз жабылған кезде көз ашылады. Бәрі халық білсе, біледі. Сол айтқан себеміз, жасаған бейіміз үндемеңдер. Сіз үндемесеңдер, мүмкін қаншама отбасылар аман сақ, үндемей жүрмеңдер де. Иә, сондай бір үндеу болған еді. Керемет, Гүлбану. Бәріміз жалғыз-жалғыздан күрессек, жеңбейміз. Бәріміз біріміз үшін, біріміз бәріміз деп жұмыла кірсек, бәрін жеңеміз деген ниетпен ғой. Дұрыс айтасын, Зарина. Осы бір болайық деген жазу мына жердегі ол тек махаббаттар аланы жұп болу деген мағына емес. Ол бір болайық деген мағына. Осындай қиын кездерде, осындай Қазақстанда, елімізде ауқымды тақырыптарға қатысты әр кезде біз қазақ елі адам баласы бір-бірімізге көмек беруіміз керек. Біз көріністе нені жеткізгіміз келді? Әр адам бақытты болуға өзінің құқығы бар. Ер азаматтарда бекер шыққан жоқ, ер азаматтарда осыны көріп, әйел адамды нәзік жанды қорғау керек деп ойлаймын. Өте дұрыс айтасың. Анау қолымыздағы жазулар үнсіз қалма дейді. Кезекті құрбан болудан қорқамын, өзіңді таңдау ұят емес дейді. Қандай керемет сөздер, е? Кім сай? Иә, тағы да осыған көнетін, көндіруге тұрсатын ата-аналар болмаса, қолдайтын, қорғайтын әкесі, ағасы болса, осындай насилияға сол кезде үйленетін ұсыныс болмаса, не де болмайды да жаңағыдай, өз-өзін иә, қорғап, жоқ деп барлығы бірге против болса, ол кезде насилияда болмайды деп ойлаймын. Ешкім тұрмысқа шықпаса, осындай ұратын жағдайларға көнбесе, барлығы жойылады деген ойдамын негізі. Иә, кеше тағы Бағдаулет айтып кеткендей, лайықты қыздар болады, лайықты қыздар болмайды. Ол мүлдем дұрыс емес. Әр қыз отбасыға келгенде өзін мен лайықты ұруға деп санамайды. Оны ер жігіт жасайды. Мүмкін ер жігітте бір проблемалары бар, жұмыста болмасын, өз күшін қайда жұмсарын білмей, өзі үйге келді, өзі ұрысты бастайды, өзі тілеп алады да, сосын сен қыз тіледің деп оны ұрады. Сол себептен айтайым, ешқандай қыз лайықты емес шапалақ жеуге. Ер жігіттер, ол сіздің қолдарыңызда болады. Біз бәріміз бақытты болуға лайықпыз. Айтқым келеді, өздеріңізді таңдаңыздар. Шынымен де, біздің қоғамда өлу ғана ұят емес, бірақ біз өлуді ұят қылып, зорлық-зомбылыққа шыдауды ұят емес қылайықшы, пожалуйста. Өтініп айтам қыздарға, қыз-келіншектерге. Өте дұрыс айтасың, дұрыс айтасың. Және біздің редакция алқасына да көп-көп рахметімді айтам. Бұл дүниенің барлығын жүзеге асырғандарына, және жаңағы көріністің соңын қателеспесем Шахмырза идеясын қосып, жаңағы ер азаматтарды да қосқан сияқты ғой, иә. Ер азамат болғаннан кейін біз де бармыз. Бұл дүниеде тек қана қыздар ғана бірлесіп күресу керек деген сөз емес, ер азаматтармен қоса бір болып күресу керек деп есептеймін. Иә, Камила ханым, өте дұрыс айтасыз. Қыздар, рахмет, қойылымдарың өте керемет болды. Негізі бұл нәрсе иә тек қана әйелдер қауымы ғана емес, ерлер болып, жалпы негізі халық болып күреспесек, қазіргі біздің осы Қазақстанның қоғамның өте үлкен дерттерінің біріне айналып бара жатыр. Уже соңғы уақыттарда жаңалықтардан көріп жүрміз, қанша әйелдер өмірмен қоштасып жатыр. Біз халық болып қарсымыз, осыған байланысты енді петицияда жарияланып жатыр. Қазір сол себепті осы нәрсеге заң да шықса, болашақта қолға алуға әлі де болады деп ойлаймын. Айса, жан айтарың бар ма сенің? Иә, біз ер азаматтар неге қосылдық? Мен ойымша ер азаматтардан больше ответственность бұл жерде. Өткені ер азамат бір дос баласынан или шеттен бір ер азаматтан естісе, мен әйелімді былай ұстаймын, мен әйелім бір шапалақ берін деп мақтанса, ол қасындағы тұрған любой мужик айтып, не істеп жатсың, есің дұрыс па, қуасың ба, не болып кеткен деп сөз айту керек. Сол кезде ер азаматтар өздері де өзгеріп бастайды. Өткені ер азаматтарға ер азаматтардың сөздері көбірек өтеді менің ойымша. Өте дұрыс айтасың, өте дұрыс. Толықтай келісемін. Ақыл? Одан басқа осы заң туралы айтсам, бір ұрса отыру керек деген осында заң қабылдаса өте дұрыс болады. Заңда да қатаңдандырсын керек дейсің ғой. Өте дұрыс, өте дұрыс. Ажырасуды ұят деп жатыр ғой, ажыраспауға әрекет жасау керек деп. Неге постоянно ажырасқан кезде әйел кінәлі болып қалады, еркек
кінәлі болмайды. Неге еркектер де тырыспайды? Мен ұрсам ажырасып кетеміз ғой. Неге мен де кінәлі болам ғой? Оған ол қорқпайды. Ұрсам ажырасып кетеміз, мен кінәлі болмаймын бәрібір деп ойлайды. Ұрса да шыдау керек әйел деп ұра береді. Сондықтан еркектер де тырыссыншы деймін де, ажыраспауға, ұрмауға. Ұрмаса ешқандай әйел кетпейді ғой ол жерде, ажырасу болмайды. Еркектер де тырсын дегім келеді осы дүниеге. Бірақ дұрыс айтасың. Бірақ еркектер, мен ойымша, қазіргі уақытта физически емес, ақша жақтан қиыншылық көргенде өз әйеліне срываться етеді де осындай моменттерде. Өйткені бүкіл әйелі сол мойнына отырып алады да сол жігітін, сол үшін ол ұрады соны, сол үшін бәрін кекін содан алады да, сол үшін қыздарға айтатын, қыздар тоже развивайтесь. Өйткені мойнына асылып қалсаңдар жігіттерге олар пайдаланады сендермен. Қолыңды неге бояп алғансың, Айсажан? Просто қыздармен қосылып кішкене. Бірақ мен ондай жасамаймын дейсің ғой, иә? Енді жалпы кеше бұл тақырып басталып кетті ғой, жаңағы келген үміткердің әйелі хабарласқаннан кейін. Жалпы негізі бұл тақырыпты қозғау да дұрыс еді, өйткені соңғы жаңалықтарға үңілетін болсақ, өте қорқынышты жаңалықтар толып бара жатыр. Бізде енді Бағдаулеттің кеше айтқан өте бір орынсыз пікірі бар. Негізі былай көз жүгіртсем тарихқа, бір маусымда бір сонда ер азамат болатын, пікірін сол сәтте дұрыс шығар деп ойлайтын, бірақ мен мысал келтіріп кетсем де болады. Екінші маусымда бізде Бутябай бар еді, бір шапалақ деген әңгімесі бар. Төртінші маусымда Эско бар еді, бірақ қазір екеуі жап жақсы отағасы болып отыр. Ондай бір ешқандай айыптары жоқ, бірақ дегенмен ондай пікірлерді қолдау дұрыс емес. Біз мысалға, әркімнің пікірі әртүрлі деп жатамыз ғой, бірақ біздің қолымызда ғой, ондай дүниелердің барлығын өзгерту. Біз мысалға айтамыз, енді бір кейбір өңірлерде әйелдеріне қол көтеру ол норма болып есептеледі дейтін адамдар бар, бірақ біз бір болып, халық болып оның барлығын өзгертуге біздің қолымыз әбден келеді. Және Бағдаулет бүгін эфирде жоқ, студияда жоқ. Байқап аңғарсаңыздар, кешегі пікіріне байланысты эфирден шеттетіледі. Өйткені ол пікірін өзгерту керек. Ол пікірін өзгермейінше, пікірін өзгертпейінше жобаға оралмайды. Өйткені бұл жобада біз оны үйлендіре алмаймыз болашақ жарының қауіпсіздігі үшін. Я Камила хан, өте дұрыс шешім болды деп ойлаймын. Бағдаулеттің өзі де кішкене бірақ өкінген сияқты, кеше хабарласып, не айтқан өзім не ғой қалды. Мен де өз қателігін кішкене осын түсініп жатыр деп ойлаймын, және де өте әділ шешім деп ойлаймын. Өйткені ондай ер азаматтар арамызда отырмай қойған дұрыс. Иә. Ал көріністерің үшін рахмет, тағы да бір рет рахмет айтқым келіп тұр сендерге. Жансая өкінішке орай қатыса алмады, шамасы болған жоқ кеше дайындыққа қалуға. Қыздар жаңағыдай кеш батқанша біраз уақыт дайындалды, бұл оңай болған жоқ. Енді эфирімізді бастайық, дайын болсаңыздар. Ортаға Ерке Бұлан. Қалай көрініс саған? Көріністі көріп жөт, бір насырен түсіп кеттім ба, бірге қолды менде жөт. Тебірен кеттік бәріміз, кәдімізді? Бізге әсер беріп жатса, демек көрермендерге де әсер берді деген сөз ғой. Жөт білмейін, насырен бәрін алып қойдым ба, бірге қолды жөт. Енді қалпына кел, жауап кершілік бар көрермен алдында. Білмейм енді, бұл жайында айтатын болса, мені халық білет, мен бұл тағырғы жылда, даже мен өмірінде кездескен жайттарда болды. Барынша қыздарды қорғауға тырысам, қолымнан келгенше. Ерке Бұланның сондай қасиеті бар, ол өзінің қызы болсын, ол өзгенің қызы болсын, барлық қыздарға бір қорған болуға тырысып жүреді үнемі. Негізі барлық мәселе негізі еркектерде ғой, себебі барлығы осы жерде көріп отыр ғой халық. Қыздар сендерді таңдамайды ғой еркектер, еркектер қызды таңдайды. Сол үшін бекер айтылмаған қыз кезінде бәрі жақсы, жаман қатын қайдан шықты деген мақал бар. Қыз кезінде жақсыға көріп, жақсы қыз ретінде алдыңдарда, сосын жаман қыз қылдыратын біз негізі. Содан кейін, артынан кейін ренжісең, сол өз таңдауыңа ренжуің керексің. Сол кезде дұрыс емес таңдау жасадым деген сияқты. Білмеймін. Сол өздері дұрыс емес таңдай алмайды,
или жандай балалық немен үйленіп алады да потом артынан кейін жаңа не істерін білмеген қызын ұрып сөйтіп өмір сүріп жатқандар қаншама жандар бар ғой негізі. Негізі ол дұрыс емес. Сол үшін қыз нәзік болу керек, ал ер азамат мықты болу керек. Мықты ол только күштікте емес, ми жағынан да мықты болу керек деп ойлаймын. Келісем, келісем. Ал қарақатпен кездесулер қалай болып жатыр? Жақсы. Бірақ осы соңғы үш күн бойы кездеспей кеттік. Себебі менде де жұмыс болып қалды, қарақаттың да үйіне қонақтар келіп күнделікті. Ол кісінің де қол босамай жатыр. Бір рет кездестіңіздер ме? Жоқ, екі рет кездестік. Оның алдында каждый день кәдімгідей кездесіп жүрдік. Керемет. Сосын сабақ жағынан да дайындық керек екен, сол жағынан да. Уақыт тапшылығы болып жатыр дейсің ғой. Уақыт тапшылығы болмаса айтпесе бәрі жақсы былай. Шақырайық, онда қарақаттың өзінен де сұрайық, келіңіз. Қош келдіңіз студиямызға. Қош көрдік. Қалыңыз қалай? Жақсы, өздеріңіз қалайсыздар? Шүкір, аман есен. Екі рет кездестік деп жатыр. Иә. Әсеріңіз? Қайда бардыңыздар, не істедіңіздер? Бірінші эфирден шыққаннан кейін тамақтануға бардық. Сосын еркебұланды үйге апарып тастадық. Точнее, жұмысқа. Сосын екінші кездесуде паркта серуендедік. Содан кейін тамақшыға бардық, өте жақсы өтті. Не туралы әңгімелестіңіздер? Отбасы жайында, бос уақытында немен айналысады. Солай. Соның барлығын бүге-шүгесіне дейін айтып беріңізші бізге, иә? Біз видеоларыңызды көріп алайық. Я, мына видеоны қарап, бұйыртса той деп айтуға болады екен, иә? Жақсы өткен сияқты ғой кездесулеріңіз. Да, жақсы. Еркебұлан, мынандай жылы арағатынас бар араларыңызда. Үш күн қалай шыдадың қыздың үйінің жанында бар ма? Сол, барып қайтайын десем, шаршап жатырмын, оқуға дайындалу керек дейді. Не дедің, семестрден ба, неге? Зачетка. Зачетка ма, соған дайындалу керек деді. Содан кейін ертең енді тағы да енді медицина болғаннан кейін ол кәдімгідей мамандық, қалай болса солай оқуға болмайды, сондықтан. Сен де бір жауапкершілікті алып, мен қыздың уақытын алмайын, назарын өзіне аудармайын деді ғой. Әйтпесе кешкісін барып қайтайын деп ойладым. Жоқ, мен шаршадым деді, сын ладына. Мен де кішкене шаршаған сияқтымын, онда демалайын дедім. Шынымен әйтпесе барлығы жақсы. Бұл видеоны енді бәрі таңғалып көріп жатыр ғой. Жанғали түсіріп берді. Жанғалидың сондай өнер бар екенін мен білмеппін, әдемі түсіп. Ой, Жанғали анандай ғой шо. Мысалы, бір видео түсіреміз, енді болды. Мен самым главный қызға көңіл бөлсем болды. Енді видео кезескен ретінде көрсетсек болды десем, жоқ, түсірейік деп, ана өзіңнің желаниеңді өзі көтер жібереді. Тәжірибеге қатысушы ғой. Біледі. Жанғалиға көптен көп рахмет.
На видеоны өзіңнің әніңе клип қылып алсаң да болады екен, Жанғали. Ютубқа жүктеп қойсаң болады. Әдемі түсірілген, расымен де. Ал енді әңгіме барысына көшсек. Не жайлы әңгіме айтты жігіт? Эфирден шыққаннан кейін мен өзім сабағым туралы айттым, отбасым туралы айттым. Мінезімді барай керек көрерсің деп айтты енді. Қазір кішкене ашыла алмайсыңдай болып жүр. Енді уақыт өтеліп бәрі көреміз. Содан кейін өзінің отбасы туралы, ағалары туралы айтты. Тәне айтты. Мен өзім жұмыс істейтінімді айттым. Бос уақытында сабақ туралы айттым. Негізі қолыстасу, маңдайдан сүйу деген дүниелердің барлығы өмірде бар ма негізі, бірақ жоқ әлде тек қана видео үшін жасадыңыздар ма? Жоқ, видео үшін емес, өмірде де бар. Бар ма? Қандай керемет. Бұл жерде Камила ханым, общий қыздарға сұрақ қоя салайыншы, қаншамаға дұрыс бірінші, екінші кездесуде соншама жылықты көрсетуге? Бай, кім сұрақ қойып жатыр? Тез болып кеткен жоқ па? Күмісай, күмісай. Жоқ, мен қойсам болады, сен қойған. Бар, деп алып қайтшы. Біз сұрап отырмыз ғой, күмісай. Сендер үндемей отырсыңдар, біз сұрап отырмыз ғой. Сендер үндемей отырсыңдар ғой. Жігіт деген алдында бірек сүйдайында бетінен сүйі отыр. Маңдайынан сүйі отыр. Жұп болма. Қолдан сау отыр, құшатап отыр. Ерке болар? Бауыр басқамай ма? Жұмында менде сұрақ болып тұр. Сонда кездесуге уақытым жоқ екен. Бірақ та түнде таңғы төртте Аннаға үйге баруға уақытым бар екен. Ой, соны толықтай айтып берсен. Кені көп деген сұрақтар пайда болды. Жоқ, я не в курсе. Одан басқа. Алдыңғы эфирде осындай бір ақпарат шығып кетті, да? Нәзік айтады, біздің районда не істеп жүрсің сен таңғы төртте дейді. Өйткені Еркебұлан бір фото жіберіпті. Негізі еске түсіріп алсақ та болады, сіз де көресіз, е? Видеосына назар аударайық. Сен түнгі төртте не істедің бе, Денисте? Соны айтшы маған. Анна мен Нәзіктің тұратын жерінде, таңғы төртте, Еркебұлан. Не істеп жүрдің? Жоқ, Камила ханым, ондай жоқ. Мен төртте ешқандай жерде жүрмедім. Мен үйде болдым. Камила ханым, Еркебұланға ешқандай ойым жоқ, үміткері бар. Сондықтан Еркебұлан қалжын ретінде Еркебұлан мен адресім сұрады, мен жібере салдым. Содан кейін мен ұйықтап қалдым, содан кейін сүрет жіберді. Мәдениет жақта деген. Мен таңертең тұрдым, сүрет көрдім, Нәзік айтты. Жоқ, мен Нәзік айттым, Нәзік нау біздің жер ғой шынымен де деді. Иә, осы еске түсіру видеомыз осылай болды. Адресін не үшін сұрап жүрсің Аннадан? Анна бір қызық күлді сол күні, иә, бұл ақпарат шыққан кезде. А, Еркебұлан? Жоқ, білмеймін, бұл өтірік қой, Камила ханым. Дәлелі жоқ қой. Фотосын жіберді деді ғой, Нәзік. Жоқ қой, көрсетсің, фото бар ма? Жоқ, көрсетсің. Оның үстіне сен Нәзіктің жекесін емес, кәдімгі топқа жіберген сияқтысың ғой. Барлықтарыңыз көрдіңіздер ме ол суретті? Жоқ, Анна. А, жекеге жіберген ба? Кімге жекесіне жіберген? Мен адресті группаға жібердім, бірақ таңертең тұрғанда менің жекемде сурет тұрды. Жекеге личкаға маған жазды, и сурет тұрды. А не үшін жібердің өзіңнің адресіңді топқа? Группада біз қалжын ретінде қалжындастық, ол жақта бота мен Нәзік үшеуміз кәдімгідей Еркебұланға жабылып қалжындастық. Бір қалжындарымыз болды арамызда. Неден басталды ол қалжын? Қандай қалжын? Жоқ, бізде бір сараптап көрейік. Негізі біз өзіміз қалжындасып отырғанбыз, сосын барып тұрды да, бұл айтты, а сендерге внимание жетпей жатыр ма, Заринаға берген сияқты сендерге де гүл берейін ба, или үй жақтарына барып қайтайын ба деп айтты да. Солай, внимание берейін ба сендерге деген ойыннан басталды деген, мен адрес бергенін бұлай негіз көрген жоқ, мен жібергенін де білмедім. Жоқ, бұяқта бота айта кетеші, Нәзік, мен ойымша бір қалжын сияқты оған қалжын деп ойлаймын, Еркебұлан бармағанда шығар ояққа. А фотосын қайдан алады? Яндекстан. Мен оны тек сүйлердің болғанда үйдің жаңағы іші емес, кәдімгі сырты сол районда жүрген бір сурет жіберген, е? Иә, менде бір сұрақ бар, Анна, сен адресті группаға жібермедің ғой? Иә, мен көрмедім өз басым. Микрофонға, микрофонға. Жоқ, мына жерде жігіттер негізі көп способ болады да, сондай қалжыңдап шығарады, қалжыңды жалғастырса жалғастырып келеді, жалғастырып кетеді, болмай қалса, ой мен қалжыңдастым ғой деп құтыла салады.
Ол сурет Google-да жоқ. Сен оны қайдан алдың? Жоқ, мүмкін достар мен жүрген моментте соны есіне алып, бұлай сөйлеп. Жоқ, не үшін барады вообще? Может, сол жерде достары бар, он сол енді двигаться гулять етеді. Төртте ма? Ол енді бар ғой, бір қаланың ішіндегі бір көп жаңағыдай жүріп қалуы мүмкін деген район болса түсінетін едім. Шет жақта, біраз алыстау. Оның үстіне мысалға Еркебұланның ол жақта бір шаруалары не досы тұрса, бірден айтатын еді. Менің ол жерде досым тұрады деп. Олай айтқан жоқ. Растап отырған жоқ. Жалпы мен бармадым деп жатсың ғой сен, е? Жоқ, Камила ханым, ол дәлелі болмаса, ол өтірік қой. Еркебұлан, көлік айдайсың ба сен? Көлік айдайсың ба? Көлік айдамаймын. Айдамайсың. Таксоват етеді деп айтайын десем де болмай қалды ғой. Жоқ, бұл жерде ешқандай фото барлық нәрсеге дәлел болады деп ойламаймын. Нәзік пен Анна, сіздер микрофонға айтасыздар ма сөйлеп жатқан әңгімелеріңізді? Жоқ, мен мында Аннаны мүлдем түсінбей жатырмын. Сен неғып паниковать етіп жатырсың? Мен саған жабылмадым. Мен саған айтпадым, Анна, сенде құпия бір нәрсе тайна бар, сен онымен кездесің деген дәлел мен де айтпадым ғой. Сен не себептен микрофон қосырсың? Құдай үшін. Егер де сенде ақиқатың жоқ болса айтпайсың ба солай? Жоқ, дым болды, фото жіберді. Немене өз-өзімен психопат етіп жатырсың? Потому что алдыңғы эфирда бәрін түбегейлі бәрін айтып бердім, қалай болды. Сол кезде бәрін я группаға жазды, қазір группаға емес, личкаға жазды. Мен айтып жатырмын, таңертең тұрғанда суретті маған жіберді. Ал мен адресті группаға жібердім. Группадан оқындаршы, пожалуйста, дедім. Себебі сол күні кейбір Данияр айтты, группаға немене жазып тастағансыз, шұғылады айтты. Лично бір нәрсе керек болса, тоқташы. Ана ашуланып бастады. Кеше бір қызық күлімдеп отырған, бүгін ашуға болуға отыр. Мүмкін расымен де Еркебұлан барған шығар, бәлкім көріскен де шығар. Жарнамадан кейін анықтаймыз. Еркебұлан студия ортасында үміткерімен қарақатпен және қарақат алғашқы рет бұл ақпаратты естіп тұр екен. Еркебұлан таңғы төртте мен Нәзікпен Аннаның районында болдым деп бір фото жіберген екен. Және Анна кеше бір күлімсіреп бұл ақпаратты қарсы алып отырған еді. Бүгін ашуы Нәзікке ғой деймін. Одан кейін Күмісайдың да сөздері тиіп жатқан сияқты. Мен мында кішкене түсінбей жатырмын Аннаны. Ол сұрақты мен қойдым, мен сұрадым, группаға адресті жібердім ба, себебі мен шын керек естімедім, сол сияқты нақтылайын деп сұрайын дегем ғой. Соған Анна ашуланып кетті, болды, ешінге айтпайын, мен қанша рет айттым ғой деп. Мен сонда айттым, Анна, не ашуланып жатсың? Егер де ақиқатың шындығың болса, не ғып ашуланып жатсың? Значит, бір нәрсе скрывать етіп жатсың дегенде айттым, жоқ, Нәзік, бір нәрсе. Сол кезде Күмісай кіріп кетті, сол кезде ол Күмісайға атылып кетті. Анна, сен маған атылу керек еді, Күмісай мында саған я-я дегенде қойып атты. Нәзік, сен қызықсың бар ғой, уже қазір Еркебұлан. Сен өткенде де ботажал ақпарат деп Аннан тағы подставить етесің, осы жолда тағы да бір ақпарат бар деп тағы да Аннан подставить етесің. Дәлел бар ма, видео бар ма, сен өз көзіңмен көрдің ба кездескенін, келгенін, Еркебұланды көрдің ба, сосын айтқандаршы айналайын. Соңында алдыңдай өтірік көп шығып қайтамын. Енді айтсаңшы. Жоқ, не себепті мен қазір Аннаға айтып жатырмын. Егер де шындығың болса айт деп. Себебі мен қалмаймын, чтобы сендердің ойларында сондай бір күдік пайда болды, что значит Анна омен кездесті. Енді Нәзік айтып отыр ғой, Анна. Тоқтап айт болайым да. Мен қаламаймын, что Аннаның артында сондай күдік болды. Сол себептен егер де ода шындығы болса айтып берсін мұнда. А ол мұнда жынданғанмен как будто Еркебұланды қорғағандай болып тұр. Значит, ақиқат шындық бар деп отыр. Егер де ол өзіне уверенно болса айтсын деп отыр. Нәзік, сен зачем, сен Аннаны кездесті ма? Аннаны сен вообще шығармауың керек. Сен зачем шығарып жатсың сен оны? Сен соның бәрін шығарған сен ғой. Эфирге айтқан сен ғой соны. Мен саған айтып, мен вообще Анна, сен личкаңа жіберген. Менен де шықты ма дауыс, Анна мен Еркебұлан кездесті деген? Вот именно, сен оны қаламасаң, вообще эфирге шығармауың керек. Мен суретті көрдім дедім. Сен соған күдік салып айттың ғой, сен Еркебұлан төртте не істедің деп. Сен уже... Нәзік, сен өзің де күдіктеніп жатсың ғой, Нәзік, мына жерде Аннадан сұрап отырсың, неге ашуланып жатсың деп. Шынымен де, Анна, не себепті ашуланып жатсың, егер де шынымен де кездеспейтін болсаң? Кенже, ештеңе болмаса араларыңда. Неге ашуланып жатсың? Чөзі паника. Жайдан жай неменеге маған үстіп айтып отырсың, Нәзікке де бір-біріне, сен, значит, күдіктен
Дорогие мои, қасымда бота жатты түнде, қасымда бота түнеді. Осыма дәлел болды ма? Успокоились, все. Мен не себептен ерке боланға соны шығардым. Себебі маған да қызық болды, не себептен ол келді. Аннаға да қызық болды. Біз Анна екеміз айтық, брифингке шығарамыз, не себептен келді. Соны сұрайын деп білгіміз келді. Біз мен айтпадым, Анна мен кездесті деп. Мен барған жоқпын, тоқта, мен ешқандай жерге барған жоқпын. Сонда не себептен жіберді? Сен бірінші дәлелдеп ал, мен барған жоқпын ол жерге. Анна растап тұр ғой, өзін растап суретті жібердім деп. Сен видишь, қазір менің ара қатынасымды құртып жатсың. Уже менің үміткерім ашуланып жатыр. Осы, мен растадың фотоны жібердім деп, а өткен эфирде... Ты докажи, ты докажи, ты докажи вообще, сен дәлелдеші. Сен дәлелдеші, шығаршы. Мен мына жерде айта салайын, мен осы, мен айта салайыншы қыздар, мен осы ойлап жүрмін да, Камила ханым, осы уақытқа дейін неге бізге үміткерлер келмей жатыр? Өткені үміткерлер халық көріп жатыр, ойлайды, осындай бір ақпарат ашылғаннан кейін ойлайды. Значит, қатысушылар бір-бірімен жүріп жүр, олар үміткер күтіп атқан жоқ деп, вот Еркебұлан, сендер сияқты жігіттерден, то Ботан, үйінен бір жігіт шығып кетеді, то Еркебұлан, сен таңғы төртте бір жақта жүресің, ой, сендер үшін бізге үміткер келмей жатыр, не бұл олай істеп жүрсіңдер? Айза, Айза деп бұл ма? Зарина, Зарина. Че сен, ты баш? Қарақат, жоғаншы. Жоқ, жоқ, қараңызшы. Жоқ, дәлелдерім жоқ қой сенің оған сенің отыр. Жоқ, қараш, тоқташы. Қарақат олар дәлелдесі көрсеткен жоқ қой, әлі неге оған жылап отырсың? Жоқ, осы уақытқа дейін Еркебұлан маған айтты то, что таңға дейін менің жұмысым бар. Я доверяю, хорошо, байқап жүр. Осындай әңгіме болды бізде, но қазір мен ол әңгімелерді айтқаныма өкінем, потому что мынандай информациядан кейін мен бұнда не үшін келдім, не үшін үміткермін мен мұнда. Еркебұланның есіле осындай левый заттары болса, не үшін мен үміткермін мына жерде. Не за что мен отырмын ба сонда? Қарақат, қарашы, ол жерде дәлел жоқ қой, сен неғып сеніп отырсың? Вообще негізі ара қатына сенімділіктен тұрады ғой. Сен сонда әркім ертең айтқан бәріне сене бересің ба? Сен вообще маған сенесің ба? Соған айтшы, жауап берші. Жоқ, күте тұрыңдаршы, Еркебұлан. Жоқ, тоқтай тұрыңдаршы, сен маған сенесің ба? Басында қателестің. Басында гүл бермеуің керек еді, Зарина. Қазір ол ашуланып айтыватыр, үміт беріп қойғансың қызға. Ал бердің ба үміткеріңе өзіңе? Үміткеріңе гүл бердің ба осы уақытқа дейін? Бағана қыздар да айтыватыр, гүл бермеген екен барлығына үміттеніп қалған қыздардың барлығы отырған. Аннада, нәзікте, ботада. Гүлғайда, Гүлғайда, адресін жіберіп саған. Тоқтай тұрыңыздаршы. Тоқташ, мен сұрағым қойып жатырмын ғой. Мүмкіндік берейікші Еркебұланға. Жоқ, қарашы, сен маған сенесің ба вообще? Сенемін. Ара қатынас сенімділіктен тұрады. Енді ол әлі саған доказ көрсеткен жоқ қой, сен неғып оған сеніп нетіп отырсың? И сен сондай жаман адам деп ойлайсың ғой мені. Енді фото жіберді деп тұр ғой. Қайсы фото көрдің ба сен? Қайсы фото көрсетші? Жоқ. Жоқ қой енді от. Көрдің деген адамдар бар ғой. Енді нақты сұрақ қояйын осы кезде. Бота, кімге? Аннаға. Айналдырып келмей айтшы нақты, саған Еркебұлан мен мәдениетте келдім деген сурет жіберді ме? Соны нақты айтшы. Иә. Жіберді. Жоқ, бар болса көрсетсін, мен мойындамаймын. Көрсет, жоқ, бар болса көрсет, сен үйтіп бәле жауап бермей, нәзік. Аннаға сен жібердің ғой, я деп атыр ғой, болды, не сантада жеткілікті? Сон, Анна, мен түсінбедім, не себептен сен біздің мекен жайымызды общий халыққа, группаға таратасың, біз мында тұрамыз, кел деп. Сонда олар не деп ойлайды, мынау қандай қыздар барлық жігіттерді өздеріне күте бере ма деп? Нәзік, бұл жақта қатысушылардың көбісі менің үйімде уже болып қойған, менің адресім без этого біледі. Жоқ, соңында да не себептен жібересің? Это конфиденциально. Е, нәзік. Жоқ, көп қатысушылар менің үйімде болған деген сөздің астарын түсіндіріп кетші. Жоқ, жоқ, қыздар алдында историяға біз түсіріп бәріміз көрсеткенмін, қыздар адресқа келді, ол қыздардың бәрі біледі адресті. Иә, контекст өте маңызды, өйткені көп қатысушылар біздің үйде болып қойған деген біртүрлі естіледі. Жалпы былай айтсаң болады, ақылмен кезінде мен үміткері болып жүрген кезде үйдің ішінде емес, үйіне дейін жеткізіп алғансың ғой, районын білесің ғой, ақыл адресіңді біледі. Одан басқа менің білуімше осы жерде отырған кем дегенде 5-6 қыз сенің үйіңде қонақтаған. Олар да біледі сенің қайда тұратындарың деп, анықтап кет, айтпесем, ауыр естіліп жатыр. Сосын біз КВН-ге дайындалғанда да менің үйіме барып дайындалдық. Ол жақта менің кейбір ұлдар да бар, себебі біздің үйде болды ол. Ханым, мен айта кетейінші, пожалуйста. Это конфиденциальная информация, Анна.
Во-первых, сен оны желіге салдын. Любой осы жердегі адам может басқа бір адамға ол информацияны таратуға. Сол кезде біздің пәтеріміздің, үйіміздің жері. Сонда не болады сонда? Жоқ, мен квартира номерін берген жоқпын. Мен сізге айтқым келеді. Сенбей қойыңыз, Нәзік өтірік ақпарат шығарады да потом. Мен жай ғана қорқытып айттым, дей салып отыра береді. Себебі оның өмірі скучный өте. Ол өзінің айналысатын тірлігі жоқ. Сол үшін әркім артынан ақпарат іздеп, өтірік ақпарат шығарып жүреді. Сондан сенудің қажеті жоқ. Болатын болса, менің саған деген ақпаратым аяп отырдым, я өткен эфирде. Шығарам. Ұқтым ба, ол сол кезде қалай сайрайтынды көреміз. Шығар шайналайын. Сол кезде айтын жоқ деп. Қайсы өтір болады. Сол кезде жоқ деп. Нәзік, сол күні мен саған айттым ғой, Нәзік. Сен Ботаны аяп қалдың, абыройын ойлап қалдың деп. Мен сол кезде сенген жоқпын, сен ақпарат жоқ деген кезде. Сен сол кезде үндемей қалдың. Ботаны қыз ретінде түсірім келмейді, абыройын деп сөз айтқан жоқсың ғой, Нәзік. Неге бастап, өлтіретін оғы болатын болса, Нәзік өлтірмей қоятын адам емес. Қолында ақпараты болып, өлтіретіндей болатын болса, Нәзік кемені үндемей қоятын адам емес. Үйден шығарып жіберді ғой сен. Иә, Нәзік тағы да дәлелсіз ақпарат шығарып отыр ма? Жоқ әлде бұл жолы дәлелдей ме екен соңына дейін, жарнамадан кейін. Бұл жол ақпарат соңына дейін дәлелдене ме екен деген сұрақ бар бізде, өйткені Нәзік айтып жатыр. Осылай Еркебұлан Аннаға сурет жіберіпті дейді. Негізі Анна да растап отыр, е, Нәзіктің сөздерін. Жоқ, мен шынымен де мына жақта маған Нәзік ренжіп отыр да қазір. Мен алдақшы болып қала берем деп. Мен айтып отырмын бағанадан бері. Шынымен де солай болды. Ұлдарға да пікір айтып отырмын. Нәзікті үйтіп кінәлай бермеңіздер деп. Еркебұлан, мен бұл жақта бір нәрсені түсінбеймін. Қазір сен үшін біз сыртта Нәзік екеміз ұрсып жатырмыз. Себебі мен Нәзікті ұна жақта өтірікші қылып отырмын. Шынымен де не үшін келгенді айтшы, мен өзім түсінбеймін. Жоқ, тоқташ, доказательство бар ма? Бір сұрақ. Жоқ, сен келдің ба, келмедің ба? Жоқ, доказательство бар ма? Жоқ, сен өзің фото жібергенсің, оны телефон көрсетсең. Жоқ, болды, тема закрытие, все. Не өтірік маған әңгіме айтып мында. Еркебұлан Анна айтып тұр ғой, бар деп маған фотосын жіберді деп тұр ғой сені. Мен жіберсе көрсетші құрсын. Жоқ, ол жоқ, удалиться етіліп қалды. Мен де айтамын ғой. Мен дәлел емес, бірақ Нәзік көрді оны. Қатысушылар бөлмесіне келді, мен ол тақырыпты айттым. Сол кезде естіген адам бар ма, естіген жоқ па? Мен көрдім. Жоқ, неге удалить етесіңдер, онда кездескен болса, кездескенсіңдер, яғни екеуің түнде. Мен әдеге удалить еткен жоқпын оны. Кенже, кенже, менде сондай тұр. Кенже, екеуің кездескенсіңдер ғой. Сен қуасың ба, қасында бота болды, ұйықтап аттым деп атырым. Кенже, немен естіп отырсың? Неге өшіріп тастайсыңдар фотоны? Менде сондай, не тұр, 24-те тұр. Мен оны удалить ететін даже білген жоқпын суретті именно. Иә, бұндай болып кетеді деп ойлаған жоқ. Негізі Анна маған да көрсеткен болатын, мен көрдім. Кейін ол иә сондай жойылып кетті деді. Соны біліп алғаннан кейін басында иә жібердім деді. Оны біліп алғаннан кейін жоқ болып кеткен Еркебұлан айтты. Мен ой мойындамаймын, болды, сендер доказательство істей алмайсыңдар, болды деді. А так ол кездеспеген шынымен. Бірақ мына жерде Анна, сен всегда өзіңнің неге біреуді кінәлайсың да, қазір Нәзік пен ұрысқаныңа, например, кімді, Еркебұланды кінәлап отырсың, одан алдын мені кінәладың, сен мына жақтан тығылып отырсың деп, всегда Нәзік сені, всегда мына жерде, барлық жерде сені қолдап, сені алып шығатын да, бірақ сен всегда былай үндемей отырып қаласың, или қойыңдаршы, қойыңдаршы деп қашасың. Қазір де сенің кесірінен шынымен Нәзік қайтадан өтірікші, қайтадан сондай атақ алып қалады. Жоқ, қарашы. Негізі сен керек жерде психовать етіп айқайламайсың, керек емес жерде осылай өзіңмен өзің құтырып кетесің. Анна, Анна, қарашы, сен маған қазір ренжіп отырсың да, біріншіден. Мен саған сол кезде айттым, ешкімге көрсетпе, бұл личкаға жіберіліп отқан зат. Біріншіден сен өзің бүкіл қызға көрсеткенсің. Бүкіл қызға мен Нәзіктен сұрадым. Нәзік білет, Күмісай білет, бәрін білет, бәрі біліп алған. И сен тұрып ап, енді маған Еркебұлан сен, мен оны шығарған жоқпын. Оны шығарып отқан Нәзік. И что? Нәзік қасында болды, мен Нәзіктен кеп сұрадым. Біздің осы жер ғой деп сұрадым. Бағана сөздермен бар деп деватсың ғой примерно. Сен мен оны шығарған жоқпын, Нәзік оны шығарып жатыр деп. Сен сол личный переписканы қыздарға сливать етіп жатсың деп, өзің қазір айтып жатсың, сол болған нәрсе типі айтып жатсың сен. Жоқ, мен барған жоқпын, факт бар ма? Факт бар ма? Мына жерде былай айтайықшы, Еркебұлан, енді сен жаңа кішкене болсын мойындамай отырсың ғой. Бір жағынан сенім туралы сұрақ қойып жатсың, маған сенесің ба деп. Қарақат, сіз шынымен сенесіз ба? Қайдағы сенім, екі күн, үш күн таныс болған адамға қайдағы сенім? Алдымен сол сенімге кіріп алсаңдар, сол сенімге кіріп үйреніңдер алдымен. Екі ақ күн, үш ақ күн танысып, қолын ұстап, маңдайын сүйіп, қайдағы сенім?
Мына жерде де мысалын көріп жатырмыз ғой, Жансая қалай Шалқарға сеніп қалды, Жанель Айса Жанға сеніп қалды. Бәрі сеніп қалды, сіз тіпті 2-3 күн танитын адамға сен сенім жайлаңмай айтып отырсың. Жоқ, қарақаттың өзі жауап берсе күшті болатын еді, сіздер сұрақ қойдыңыздар ма? Жауап берсін. Неге мен бұл темаға сеніп отырмын? Себебі бірінші күні келген кезде Заринаға гүл берді. Екінші келген кезде қатысушыларға, қыздарға гүл берді. Ал неге мен бұл темаға сенбеске? Бүкіл қызға внимание бөледі, гүл береді, а почему маған бермейді? Дұрыс. Жоқ, сонда. Сізге әлі гүл шоқтарын сыйлаған жоқ, е? Сыйлаған жоқ. Тоқта, сенім сонда сол гүл шоқтарында тұр ма? Жоқ, почему-то бүкіл қызға гүл беріледі, а неге маған бермейді? Қарақат, сен сонда әлі күнге сонда жоқ, тоқта. Тоқта, ол гүлде тұрған түгде жоқ, тоқтай тұр. Сен маған сенесің ба, қайталап сұрайын. А сені қалай саған сенуге болады? Ол сені аз ғана уақыт таниды ғой. Жоқ, қазірден басып ол осындай айдалада бір әңгімелерге сене береді. Ертең халықта комментарияға бірдеңе жазуы мүмкін. Неше түрлі мысалы ертең бір қыз тұрып, Ерке болған мен кеше мен кездескен болатын, кешкі түнгі 5-те деп айта салуы мүмкін. Соның бәріне сене бересің ба? Жоқ, бұл сомнениеға сенуім, бұл неге темаға сенуім себебі осы қыздарға гүл бергенін, жаңағы внимание жетпей жатыр ма, внимание бөліп берейін ба деген сөздердің бәрі. Ну, сондай бір тұжырым қалып келеді. Жоқ, сонда саған мен, сонда мысалы, саған гүл берген болсам ше, мысалы, бүгін мысалы қазір гүл берген болсам ше, сонда, о, все, сенем дейсің бе сонда? Не. Сонда мәселе бәрі. Отырмақта, Еркен ау, мұндай жағдайда, мұндай, WhatsApp-та бар ғой, перепискада не үшін іси жазып жіп, ана, нәрсе қоясыңдар? Жойылып кететін. Иә. Уже күдік бар. Уже күдік бар. Не үшін? Ақыл оны мен қойдым, ол нәрсе менде баяғыдан бері тұр. Менде жоқ ондай. А, Инстаграмда ватып емес па? Жоқ, WhatsApp-та тұр ол менде. Сон бәрі жойылып кетіп жатыр. Мен суреттер жойылатын білген жоқпын ол жақта. Қойсаңда деген сене арасында сондай неге сондай туып отыр да? Былай ғой, ақылдың айтып жатқаны былай ғой. Мысалға, не үшін адам солай дереу артын тазалауға тырысады? Не үшін қоясыздар ол 24 сағат ішінде барлық жазбалардың өшіп кететін функциясын не үшін қосасыздар? Мысалға, сіздерге белгілі бір ақпарат керек болып қалуы мүмкін. Мысалға, 2 күн бұрын дәрігерге жазылсаң, мысалға, оның адресі, оның уақытын қарау керек боласың, мысалға, е? Мен өзім WhatsApp желісінде бірден есімнен шығып кеткен дүниелерді сол жерден тауып аламын. Ал сіздер неге арттарыңызды тазалауға асықсыздар деп жатыр ақыл? Бұл күдік ту, кәдімгідей, күдік тудырады деп жатыр. Камила ханым, ол атын ұмыта берем, ол нәрсе менде баяғыдан тұр, менде телефонның памятімен проблема бар. Чистить етпеймін телефонымды. И ол чистится етеді, бірақ мен суреттерді үйтіп удалиться етіледі деп ойламадым. Себебі мен бұл ақпарат айтылғанда қайтадан кіріп көрдім. Мүмкін сообщение удалиться етсе, бірақ сурет удалиться етілмей қалсын. Себебі мен мұнда дәлелдегім келді, бірақ ол суреттер жоқ. Ойладым, галереяда мүмкін қалатын шығар. Себебі сақталатын не қосылып қойсаң, сақталады екен. Менде ол қосылып тұрған жоқ екен. Ол сурет жоқ ешқайда. Бірақ мен айтып тұрмын, келдім деп маған сурет жіберді. Мен түсінген жоқпын. Содан кейін әзіке айттым, неге келді, не үшін келгенін біз екеуміз де түсінбедік. Екі ресе күдік туды. Ондай бар дейді, бірақ ойламадым дейді. Нәрсе, ол алдында деген жіберген адамдарды көрген жоқ па? Білу керек ондай жағдайды. Нәрсе, ол недавно қойып отыр. Сендердің арасында болған әңгіме. Ақыл, біздің группаға суреттер жіберілгенде группадағы суреттер сақталады. Сондықтан мен ойлап отырмаймын ғой, личкада солай болады деп. Мен оны қадағалап, ойбай, мынаның мына жері мынандай екен, аха, мынау былай мынандай жасайды екен деп отырмаймын ғой. Қалай тұрды, WhatsApp новый мынандай нелер ашылды, программалар көріңіз дегенге көреміз деп басасың, болды. Содан кейін осылай тұра береді телефон, өзінің настройкасына кіріп, дұрыстап алмағанша. Сол үшін мына жерде бекер айттың деп ешкімге айтпауың керек еді, жеке болу керек еді деп, саған жеке жіберген. Жаңа фотоларды да ешкім білмей қалу керек еді деп, қарақат білмей қалған екен, бәрі нормально болушы еді деп айтып отыр ғой бағана Ерке Бұлан саған. Өйтіп айтқан жоқ ол. Жоқ, ол айтты. Ешкім білмеу керек еді. Я, соны айтты. Қарақат біліп қойсын деп ондай әңгімені екі есе ғып. Конфиденциальный деп айтты. Айтты, енді айтып отырмын ғой, бірақ оны удалитет, бүйтіп деген әңгіме болған жоқ. Мен оны барып нәзікке көрсеттім, енді айтылды деп мен барып көрсетпеймін емес қой. Мен өзім түсінбей отырмын мына жақта не үшін келгенін. Мені де түсініңіздерші, мен өзім білгім келіп отыр. Неге осылай жала жауып отыр нәзіке? Неге жалған сөйлеп отырсың? Внимание бөлу үшін саған вниманиені сұраған екен. Мен вниманиені сұраған жоқпын. Жалған сөйлеп отқан сендер ғой. Мә, сен Аннаға жауап атсың сенің. Сен бардың, Анна шыққан жоқ, Анна ұйықтап қалды,
әзіл деп жаз. Сен неге приют кінәлі осы? Бәрін өзің кінәлісің ғой. Сен көлік айдамайсың менің білуімше, иә? Таңғы 4-те такси жалдап сол жаққа бару керек пе жалпы адамға? Егер жаңағы кездесетін адам күтіп отырмаса. Жоқ, Камила ханым мүмкін курьер болып істейтін шығар. Жоқ, бұл жерде курьер болып телефонын көре салмаймыз ба? Камила ханым, сот барысында да куәгер деген болады ғой. Куәгердің көзі типа доказательство. Мен Нәзік көзіміз доказательство. Құмысай ол, доказательство саналмайды ол. Қызар бәрін атылып отсындар, сол күні группада бәрін мәз болып отындар ғой, мені мақтап әулеп. Сол неден басталды? Сол әңгіме неден басталды, Ерке Бұлан? Сол әңгіме неден басталды? Группада жазып отты бәрілігі. Осында осы қатысушылардың группасына мен конкретно жазып оттым. Қызардың бәрі өздері сол күні мақтанып, мақтап отты мені. Ойбай, Ерке Бұлан, сен... Жоқ, анау әңгіме, сендерге көңілге жетіспей жатыр ма, онда мен бөлейін көңілімді сендерге деген әңгіме қайдан шықты? Есімізде жоқ ол үш. Жоқ, бұл жерде айтып жатыр ғой, бәрі көкке топырақ шашпайын алай. Мен болған жоқпын, сен кірген кезде группада, мен кіргеніме енді 2-3 күн ғана болды. Мен сенің не істегенде жоқпын, сөйлескенде жоқпын. Жоқ, айтам, общий группа ғой енді, сол жерде барлықтарың бар енді. Осы 7-ші маусымның барлығы бар. Ол жерде ұлдар да бар. И мен по факту жазған кезде, сол кезде кім тағы мен нақты айтпай қойын қазір, білмейтін затқа мен сендер сияқты бәле жаппайын. Бірақ сол күні, ойбай, мен де алып кетші, кездесуге барайықшы, кездесейікші, Ерке Бұлан. Гүл бересің ба? Ау деп отқан кім еді? Жоқ, нақты сен жігітсің ба? Жігітпін. Біз неғып екі сөйлеп жатсың, басында бардым дейді, түсім бармадым дейді. Біз саған айтып жатқан жоқпыз ғой, кездесіңдер. Неге фото жіберді? Потому что менің үміткерім көншесің, қазір күдік тудырып жатсың. Иә, Ерке Бұлан, ода уже күдік бар. Ойындадың ғой, жібердім деп. Сен қазір Аннамен кездестің, бүйттің, сөйттің деген күдік тудырып жатсың. Мына жерде айтпасаң онда мүлдем айтпа. Ерке Бұлан, мына жақта қыздардан результат шықпаған кейін, нәтижесі болмаған кейін, осы 2-3 күн қарақатқа көңіл бөлмей кеттің ғой, яғни басқа қыздарға да көңіл бөліп жүрсің сыртта. Жоқ. Ол жерде мойындаған дұрыс, өйткені бір ақпараттар бар. Қандай ақпарат? Шығар, пожалуйста, шығар. Мен ешкімнен қорықпаймын. Ерке Бұлан, сен осы жобаға келген кезде күшті, идеальный болып отырып едің ғой. Енді шығып жатыр ма, шикіліктерің енді бет-бейнең шешіліп жатыр ма сенің? Сол үшін айтам ғой, осы жерде отырған қатысушыларға изначально қандай барсыңдар, сондай болыңдар деп. Ерке Бұлан, бұл жерде сен келіп, брат, қыздарға внимание бөлдің ба? Қазір қыз ренжі орынды, өткені сен оған внимание бермедің, мына мынандай қыздарға бергенде. Ай, сен не сөйлеп жатсың? Сендер қазір біздің айтып жатқан сөздерімізді сендерге внимание бермеді, сол себептен сендер ренжіп жатсыңдар деп жатсыңдар ма? Сонда сендер бізге? Жоқ, басқа қыздарға гүл сыйламай, өз алғашқы үміткеріне гүл сыйлау керек еді деп жатырмын сол. Ол бізге Айсажан, ол сыйластық ретінде бізге берді гүл. Ода тұрған не бар? Ешқандай үміттеніп ешкім отырған жоқ. Сендердің сыйластығың керек пе адамға бұл жерде отырған? Айтпай, Зарина сразу үміттеніп қалды деп, тыныш отыр. Зарина, сен көңіл күйің түсіп кетті ғой, үміткер, әп-әдемі үміткер кірген кезде мына жерде көңіл күйің түсіп кетті ғой. Сен қызғанып отырсың ба? Отырдың, ешқандай үміт жоқ менде. Анаға айтқым келеді, мен саған сенемін, сен ешқандай артық қадам жасаған жоқсың. Өзіңе сенімдісің, не үшін аналардың алдында ақталып отырсың? Себебі бұл жақта мен өзімді ақталып отырған жоқпын. Нәзіктің аты жаман болмасын деп отырмын. Себебі Нәзіктің артын жамандап жатыр. Қайтадан өтірікші қылып жатыр. Маған да ол жақсы емес. Себебі Нәзіктің өзіне келіп мен көрсеттім, Нәзік мынау біздің үй ғой деп, біздің кәдімгі көк оранжевый үй болды. Мен айттым, Нәзік мынау біздің үй ғой, не үшін келді дедім. Сосын Нәзік те айтты, білмеймін деді. Біз өзінен сұрадық, келдім ба? Иә, келдім деді. Не үшін келдің? Просто түсіндірші, пожалуйста, не үшін келдің? Мен келген жоқпын. Ерке Бұлан, келмесең ол суретті қайдан алдың? Нет, что за вопрос, не үшін келдің деп? Конечно, адресті бересіңдер, келе аласың ба, келе алмайсың ба деп, группада ырбыңдасасыңдар, и потом не үшін келдің деп болмайтын нәрсе сұрамаңдаршы, пожалуйста. Келмедім деп отыр ғой. Біз ырбыңдасып болған, мен адресін келесің ба, келмейсің ба? Көрейік деген жоқпын мен. Енді адрес бергеннен кейін денсау адам барады ғой, көрейікін алады дейін деп. Мен де сенің адресің. Мен адресімді қазір сторисқа салып қоямын. Осыдан кейін сторисқа салып қоямын, бәрін келіңіздер деп. Келесіздер ма, келмейсіздер ма, келгенде көреміз деп. Дилбар, мен де сенің адресің білемін, бірақ мен саған бармаймын ғой. Келмей ақ та қойшы сен. Кім Ерке Бұлан, тоқташ, жапшы аузыңды. Ерке Бұлан, сен бар ғой мына жерде келіп бізге. Ой, мен қыздардың бәрін сыйлаймын, ақыл үйретемін деп. Үміткер бола тұра таңғы 4-те біреудің үйіне барып жүрген адамнан қандай ақыл аламыз біз? Бірақ барғаннан дәлел жоқ қой қыздар. Сол ғой, қалай сен? Дәлел жоқ, анаға айтты ғой жаңа. Саған жіберген суретті неге нәзікке көрсетесің деп. Жоқ, қараңыздар, егер фото расымен де бар болған болса,
дәлел жоқ өкінішке орай. Енді ешкім дәлелдей алмай отыр. Бірақ егер дәлел болған болса, онда білмеймін енді, оны досы жіберу мүмкін, интернеттен алуы мүмкін. Енді бірақ барды деген дәлел емес қой ол. А, айтпақшы, бір анықтап кетікші. Селфи болды ма ол кәдімгі өзі және фонда сіздердің үйлеріңіз болды ма? Екі үйдің ортасын түсіріп жіберді. Жай ғана даланы түсіріп. Көшені, иә. Вот сендер білмей жатып, өтірік маған атылып жатсыңдар. Сен өзің сондайсың, сенен қалай біз ақыл үйретемін, ақыл үйретесің деген сияқты. Памила ханым, дәлел жоқ қой, дәлел. Біз мында нақты, сен келдің ба, келмедің деген сұрақ болмады менен, кездесін. Мен нақты сұрадым, неге сол фотоны жібердің, болды. Соған жауап беру қиын ба, интернеттен алдым, ана жерден. Соны айта салмайсың ба, немене мында сен өтірікшісің, топардың, топармады, өзің бұлықтырып отырсың ғой. Камила ханым, мен шынымды айтсам, негізі менен жаңадан келдім ғой, біріншіден. Жарайды, айта салайыншы, не үшін екен. Негізі жіберілген рас. Бірақ мен удалить еткен жоқпын, ол өзі удалить етіледі деген, менде де удалить етіліп кетеді деген, ода сонда екен. Екі жақта да удалить етіп кететін Анна қойып қойған. Бірақ мен ол күні барған жоқпын. Ол сурет, Анна, кім, Нәзік, сен білмей жатып, вот көрдің ба, адамға сен бәле жауып жатсың. Ол сурет картадан алынған, тура суретін мен просто бүйтіп басып көрдім, картада тұр екен, соны алдым да скриншот жасадым да, мен жібере салдым. Мен саған келген едім, сен шықпай қойдың дейді. Ол маған сол кезде сен неғып соны айтпайсың, неғып сен маған звондамадың деді. Мен айттым, мен просто саған звондағым келмеді, енді мен тупой емес шығармын, барып тұрып қайтып кетіп қалатын. Вот, и сендер вот қыздар, бір бірлерің вот қандай пиғылдарың нашар, білмей жатып, еще нақты вот көздерің жетпей жатып, мені жаман қып шығару керек болады сендерге. Жоқ, Камила ханым, демек картадан алынған, иә? Ол сурет менде де бар, менде де тұр, соткім дәлі. Қазір тоқтай. Қалай скриншот жасалғанда? Мына картадан ғой, иә, мына қосымшадан. Иә, дәл өзі. Анна, келе ғойшы бері қарай, көрейік. Сен мына жерге өзіңнің адресіңді жазшы. Жүгіресің қараңдар. Жазшы, көрейік, арасында сол фотолар бар ма екен. Мен олайым, Нәзіктің көршілері білетін сияқты. Жоқ, Камила ханым, егер... Айтпақшы, иә, Нәзік көршілеріңнен сұрамадың ба? Аха, мына жерде сурет көп екен расымен де. Қайсысын жіберді саған? Бұл емес. Жоқ, ол басқа домдікі. Тура сол жықаның екінші жықалы, жанда жықаларын біреуінде тұр сол фото. Осы сүрет жіберді ма? Осындайдың түнін жіберді. Мына жерде, иә, сүреттер. Ой, бой, мына жерде көп екен. Осы сүрет болды, иә? Міне. Таптық сол сүретті. Сенің қалай басың жеткен мына жерде? Камила ханым, мен просто тексерін білді боларды. Мына маусымда қалай, всегда мен көрген кезде бір-бірін жеп отырады. Сосын мен ойладым, жігіттерден қыздар бізде керемет қой бәрі. Жігіттер өздерінен деп ойладым да, специально мен сол күні, мен негізі бардым деген сияқты өтірік фото жібере салдым, специально сол күні. Мен негізі үйде жатқан болдым. Бәріміз қосымшаны пайдаланамыз ғой, қалада адасып кетпей жүру үшін. Сол жерде үйді кәдімгідей белгілеп, үстінен бассаң, неше түрлі фотолар шығады екен. Және Еркебұланның таңдағаны расымен де бір таңғы төрттегі сурет сияқты, бірақ оны Еркебұланның өзі жасамаған екен. Жоқ, Камила ханым, не мында бізді жынды қылып жатсың? Мен айтпадым, кездестім ба? Мен саған нақты сұрақ қойдым. Түнгі төрттен не істедің ба деген, не себептен фотоны жібердің? Болды. Мен айтпадым ғой, сен кездестің Анна мен. Істеп жүрсің дедің. Егер эфирді дұрыстап қарасаң, түнгі төртте, таңғы төртте сен мәдениетті не істеп жүрсің? Не үшін жасадың сен бір қыздардың пиғылын тексеру үшін? Просто қараңызшы, мен специально вот қараңызшы, дәлелсіз сөйлейді Камила хан, маған да қазір мен мысалы осының бәрін ашпасам, қазір халыққа мен де жаман қып көрсетіп отыр. Қыздар, мен сендер ойлағандай жаман жігіт емесің біріншіден. Екіншіден, сендердің жанандай өтірік бәле жалаларыңа ұрынбаймын. Қандай бәле? Бұл бір. Камила ханым, сізге сұрақ, қандай бәле мен жаптым? Мен нақты сұрақ қойдым. Жаппадым. Мен жаппадым. Жоқ, керісінше, сен айтып отырсың Нәзік өтірікші деп. Жоқ, қара. Жоқ, шынымен де сен не дәлелдегің келіп отыр, не адамдар дұрыстырғың келіп отыр. Саған ешкім бәле жапқан жоқ, жай ғана сұрақ болды. Енді любой адам оны көзімен көрген негізі бұл ақпарат эфирге шығып кетеді деп ойламады ғой. Иә. Бірақ пранктың мақсаты не болды? Мен осылай шығатын білдім негізі. А, білдің ба? Специально осы шығарады, потому что осылай всегда Нәзік көзі көрмейді, чуть бірдеңе несі болады, болды. Мен саған жала жаптым. Ана жақта Аннаның, мысалы мен қазір осыны айтпайтын болсам, сен Аннаның намысына тигізетін едің. Как будто халыққа Еркебұлан Аннаға таңғы сағат төрт, түнгі сағат төртте барып жүр деген сияқты көрсететін едің. Еркебұлан, сен бұл айтып отырған жоқ, бірақ солай көрсетіп отыр. По факту айтқан кезде. Ал екіншіден ашуланба, екіншіден
осындай, осындай сөздеріңмен, осындай өтірік білмейтін сөздеріңмен, мысалы, алдында ботанда сен жаман атты қылып отырсың. Ботаға да сен солай қып көрсеттің. Қандай өтірік білмейтін сөздер маған айт. Вот, ботаны да сен дәлелсіз солай айтып отырсың. Барлығы. Еркебұлан, нәзік айтқан жоқ. Анна мен Еркебұлан таңғы төртте біздің үйдің жанында кездесті деп айтқан жоқ. Оның айтқан әңгімесінің барлығы ақиқат. Таңғы төртте фото келді. Фотода біздің үйлер тұр, біздің район. Және Аннаға ол сүйрет келді Еркебұлан тарапынан деді, болды. Ары қарай кездесті, кездеспеді. Ол ары қарай біздің сіздердің жаңағы тақырыпты толықтай ашпағандықтарыңыздан тұжырымдар шығып кетті. Аннаның кешегі реакциясы мен бүгінгі реакциясын салыстырсақ, мысалға, иә, кеше күлімдеп Еркебұлан жақсы жігіт екен, мен басында 6-шы маусымның қатысушыларын жақтырмаймын деп едім, енді жақтырам деген бір эмоциясы болды. Одан кейін бүгін ашуланып бұлқан-талқан болғаны болды. Соның барлығын жаңағыдай сараптай келе біз ойладық, а бәлкім кездескен шығар, кім білет. Бірақ біз сіздерді бір белгілі бір қарым-қатынаста тұр деп айтқан жоқпыз. Мен білмеймін, нәзік осы жолы бір жала жапты дегенге келіспеймін, өйткені нәзіктің сөздері расталды ғой, фото жіберілген екен. А оны қайдан алды, Еркебұланның өзі ғана біледі. Қарақаттың шешімі қандай болады екен бұндай ақпараттардан кейін, жарнамадан кейін білейік.